Бабамыздың шоқ басқан табанымен бірдей екен жақсысы жаманымен. Бір жаманы тынымсыз көше берген, бір жақсысы қимаған даланы кең. Бір жаманы жел сөзге ерген екен, бір жақсысы тілге ерік берген екен. Бір жаманы кетпенге ора шолақ, бір жақсысы найзагер мерген екен. Бір жаманы кешігіп әліп ашқан, бір жақсысы күйлері көбік шашқан. Бір жаманы қыздарын малға сатып, бір жақсысы сүйгенін алып қашқан. Бір жаманы шаруасын маңдытпаған, бір жақсысы қулықпен жанды ұтпаған. Бір жаманы үйленіп жеңгесіне, бір жақсысы жесірін қаңғытпаған. Тату тәтті көршілер шыр бұзбаған, бірге тоңып суықта бір мұздаған. Бір жаманы сонда да үй салмаған, бір жақсысы абақты тұрғызбаған. Қадыр Мырзали атамыздың осы бір терең де сырлы өлеңі қатты жан дүниеме әсер етті. Сіздермен бөлісіп қояйын. Шынында да, бабамыздың шоқ басқан табанымен бірдей екен жақсысы жаманымен. Бір жаманы тынымсыз көше берген, бір жақсысы қимаған даланы кең. Бір жаманы жел сөзге ерген екен, бір жақсысы тілге ерік берген екен. Бір жаманы кетпенге ора шолақ, бір жақсысы найзагер мерген екен. Бір жаманы кешігіп әліппе ашқан, бір жақсысы күйлері көбік шашқан. Бір жаманы қыздарын малға сатып, бір жақсысы сүйгенін алып қашқан. Бір жаманы шаруасын маңдытпаған, бір жақсысы қулықпен жанды ұтпаған. Бір жаманы үйленіп жеңгесіне, бір жақсысы жесірін қаңғытпаған. Тату тәтті көршілер шыр бұзбаған, бірге тоңып суықта бір мұздаған. Бір жаманы сонда да үй салмаған, бір жақсысы абақты тұрғызбаған.